фишкаға жүгірді, Райым рульге отыруда. Все, екінші команда кетті. Енді үшінші команда. Автошайқас, соғыста тірі қал. Шайқас алаңына қош келдіңіздер. Сіздердің қауіпсіздіктеріңіз біз үшін аса маңызды. Ешқандай шектеу жоқ, тек жеңіске деген ұмтылыс. Командалар көп, жеңімпаз біреу. Дайындалыңыздар, біздің шоу басталуда. Автошайқас арпалысқа толы, толы алаң. Ассалаумағалейкум, мен Кана. Мен Райым. Бүгінгі полуфиналға жеңіспен қайтамыз деп үміттенеміз. Бірге күш. Бойға жина күш. Рахат, есіңде болсын. Жигулиді қанша сәндесең де BMW болмайды. Мыналар қанша дайындасаң да, по-любому мен сияқты айта алмайды олар, біз сияқты. Оны қайтып қонды алып. Конечно, жындысың да. Кетші жүр. Дос болғанға құшақ жаяр туыспыз, қас болғанға қиып түсер қылышпыз. Ассалаумағалейкум, менің есімім Азамат, менің досым Жасын. Бүгін екеуміз шайқаста шайқаймыз. Бізге жанкүйер болыңыздар, қолдаңыздар. Бүгін біз чемпион боламыз деп келдік. Біз жеңеміз деп отырмыз. Міне, финалға бір қадам, екінші полуфинал, жартылай финалға да келіп жетті. Көптен күткен қызықты ойын болайын деп тұр. Қазір біздің қатысушыларымыз мынандай міне пластикалық қасықты алып алып, үстіне міне пластикалық шариковый допты қойып, осылайынан машиналарына дейін жүгіріп баруы қажет болады. Кім бірінші, мысалы бірінші келген адам емес, бірінші келген команда плюс 10 балды иеленетін болады, яғни 10 секунд алда болып тұратын болады. Сол үшін біздің қатысушыларымызға сәттілік тілейік. Финалға сәл ғана қалды, жеңімпазды Құдай қаласа финалда күтетін боламыз. Ендеше екінші полуфиналды бастаймыз. Давай! 1, 2, 3, кетті! Ұстама, ұстама, Аза, ұстама! Давай, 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 Жасын бірінші келе жатыр, Жасын. Қызыл команда, опа, опа, құлады, құлады. Қара команда, ой, құлады. Давай, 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 қызыл команда пока бірінші орында. Ұстама, ұстама, ұстама. Давай, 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 ой. Интрига бар, интрига бар. Все, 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 қызыл бірінші келді. Все, қызыл команда, яғни екінші номерлі команда. Аза мен Жасын бірінші келді. Міне жартылай финалдың екінші күні. Құрметті достар, біздің осы автошайқастың өтуіне себебін тигізіп жүрген бас серіктесіміз Майкар KZ-тің қосымшасын міндетті түрде жүктеңіздер. Сіздер көлік іздеп жүрген болсаңыздар, сол қосымша арқылы бірден Майкар Финанс арқылы жүрілген болсын, жүрілмеген болсын көлікті ала аласыздар. Иә, 18 бен 65 жас аралығында ешқандай да табысыңызды растамай-ақ, сіздер өздеріңізге рұқсат алып көлікті кредитке сатып ала аласыздар. Жүктеңіздер, қолданыңыздар. Ал, бісміллә деп. Все, давайте. Кетті! Бірінші команда кетті. О, кетті екінші команда. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, кетті команда. Ал, бісміллә деп сәттілік деп қойып командаластарымызды. Қатысушыларымызға сәттілік. Дәл қазіргі сәтте бірінші болып, әне, Маков пен Рахат келе жатыр. Ешқандай кедергімен. Әне, бірінші кругты аяқтады қазір. Бірінші нөмірлі қатысушылар ату жеріне барады да, өздеріне қаруларын алып, межелерді ататын болады. Міне, дәл қазіргі сәтте екінші қатысушыларымыз Азапбазар мен Жасын келе жатыр. Және де міне үшінші қатысушыларымыз бірден келді, әрқайсысы өз орнына тоқтап, межелерді ату керек болады. Міне қаруларымыз беріліп жатыр. Дәл қазіргі сәтте міне бірінші команда атып ары қарай кетті, екінші команда атып кетті, үшінші командадан Райым атып жатыр. Әзірге оппа, біреуін құлатты. Все, кетті. Міне дәл қазіргі сәтте біздің қатысушыларымыз келіп, мына жерден ауысу керек болады. Ауысқанға дейін өздерінің ана жерде тұрған түстес фишкаларын алып келу керек болады. Міне тоқтады бірінші команда. Енді фишканы барып жүгіріп алып келу керек. Кетті, Рахат жүгірді, Мапух орнына ауысып жатыр. Фишкаға Жасын жүгірді, Аза орнына отырып жатыр. Пока екі команда бірдей келе жатыр. Міне үшінші команда кетті. Опа, бірінші команда кетті. Үшінші команда ауысып жатыр. Кана фишкаға жүгірді, Рай рөлге отыруда. Все, екінші команда кетті. Енді үшінші команда. Ал, бісміллә деп үшінші команда міне. Өте оңай айналып өтуде. Артынша міне Азапбазар мен Жасын келе жатыр. Дәл қазіргі сәтте тоқтап ату керек болады. Міне артынша қазір Райым мен Кана келе жатыр. Үшінші командамыз енді тоқтайын деп жатқанда, бірінші командамыз уже атып ары қарай кетіп қалды. Машиналары өшіп қалды қазір. Қазір от алдыруда, от алдыруда. Әттеген-ай, секундтардың бәрі кетіп жатыр. Все, міне бірінші команда мәреге жетті, бірінші болып. Қазір уақыттың барлығын қарай боламыз. Екінші команда келді. Молодец, бірінші команда бірінші бастап бірінші келді, екінші команда екінші бастап екінші келді. Қазір уақыттарды санаған кезде қателікті бой алдырмай, әділетті түрде біздің әділ қазылар алқасы санайды деген ойдамыз, е? Міне болды, үшінші командамыз келді. Біздің полуфиналымыз осымен соңына жетуге аз қалды. Ал міне әні-міні деп біз екінші жартылай финалымызды қорытындыладық. Нәтижелері менің қолымда тұр. Кім финалға өтеді екені өте қызық болып тұр. Себебі бүгін өте тартысты жарыс болды. Екінші полуфинал прям шынымен тартысты болды. Себебі мен нәтижелерін қазір өзім қарадым. Біздің әділ қазылар алқаларынан алып, біздің қатысушыларымыз әлі қараған жоқ. Жігіттер, кім бірінші келді деп ойлайсыңдар? Өздерің кім өтеді деп ойлайсыңдар финалға? Бізде просто мынандай болды ше, брат. Біз мен біреуін аттым, біреу точно дейді да өзіме қайтып келді, бірақ соған мен жалобадан басталды. Не, жалоба болғанда это просто біреу сондай атак қалған бәрі честно. Просто енді біз екенін мойындағысы келмей тұр да. Кім жеңсе де әділ жеңді, әділ жеңді, кім жеңсе де. Райым, не дейсің? Ау, дерзкий болды, дерзкий. Қаншасыншы орын алдыңдар? Біз өз-өзімізге шамалы недовольны болып тұрмыз. Иә, өзіміз қателік жасап жібердік. Артқа салып қойып, иә. Все, жақсы, ендеше міне мен дәл қазір нәтижелерін ашайын. Прям қызық болып тұр. Қазір мынандай болмаған негізі. Шайқаста ешқашан қанша болды? 6 тур өткіздік, бір полуфинал, міне мынау 8-ші тур ғой, былай қарап тұрсам. 8-ші турда мынандай бірінші рет болып тұр. Давайте. 3-ші орын. Міне. Бісміллә деп 3:57 секундта келген Рай мен Кана. Әдем, әдем. Иә. И екінші орын. И бірінші орын. Қараңыздар, егер жүгірмегенді есептесек, жүгіріп келмегенді есептесек, бірінші орында Мапох пен Рахат. Егер жүгірмегенді. Бірақ біздің, білесіздер, шайқастың ережесі бойынша бірінші тапсырмада есепке алынады. Сөйтіп 10 секунд қосылып, бірінші жүгіріп келген үшін, и бірдей 3:38 секундта екі команда келіп тұр. Ровно міне, ешкім қосқан жоқ, ешкім не істеген жоқ. Бірдей ма? Сонда екеуінде. Енді бізге қазір шешу керек. Бізде ар жақтан бір финалистіміз бар. Макс братан мен Шакеши. Енді финалға екі финалист өткізсек, бізде жеңімпаздарға арналған сыйақымыз, яғни екі ақ финалда екі ақ не болады деп, екі жақтан екі финалист шығады деп ойладық. Дәл қазіргі сәтте бір полуфиналистен бір полуфиналда екі жеңімпаз болып тұр. Либо сіздер қазір сулифа жасайсыздар, немесе арғы жақ біздің нелеріміз екінші ящикте келсе. Қой. Все, халық кет деп жатыр. Міне. Былай жасайық, менде бір идея бар. Қараңыздар, ешкім қосқан жоқ, жігіттер, бәрі әділ болсын, ешкім істеген жоқ. Міне, мынаны біліп тұрды да, плюс 10 мен сендер 10 секунд қалып тұрған екенсіздер. И міне минус 10 деген кезде 38 ровно түсіп тұр. Все. Кәдімгі бір секундта, әшейін доли секунд болса да ұтып кететіндер қазір бірдей болып тұр екен. Былай жасайық, 100 метрге Мапохпен жүгірейін. Жоқ, бүйтейік конкретно, давай 100 метрге жүгіреміз, одан кейін артынан қыламыз. Әлі аяқтаған жоқпыз, аяқтайық. Болады. Нормально ма? Қалай? Жоқ, бүйтеміз, еркекше осы жерде шешейік. Қазір 100 метрге жарысамыз, кім ұтылады, сол осы жерде ұтылады да, короче. И екіншісі бірге бір төбелесеміз. Серьезно, келісесіздер ме? Жоқ, былай жасайық та, Макенмен сөйлесек, Макспен да. Давай төртеу қылайық. 4 финалист қылайық. Жоқ, төрт емес, үшеу болады. Жоқ, үшеуміз де қатысайық, қызық қой, үш машина. Үш машина, сонда үш финалист болады. Үш финалист болады, сосын призовойды. Сосын былай қарашы, Мапох, келсек призовойды. Екінші орын 100 мың ғой. Соны бөле қойық. 50 мыңнан ба? Сонда ешкімде не болмайды, обида болмайды. Претензия болмайды. Біз мысалы таңертең келіп отырмыз ғой. Райымға мен өзім жақсы тамағын алып беремін. Мына бұралан сенің орнында болсам, сақ еткізетін, ә? Все, ендеше. Негіз біз ұттырдық қой, білмеймін. Ендеше, Құдай қаласа, финалда көретін боласыздар. Егер де үш команда болса, онда үш команда өтсе, негіз сіздер келісіп тұрсыздар. Енді бізге ар жақтың келіскені керек қой. Макс братан мен Шакешидің келіскені керек. Егер ол кісілер келісетін болып жатса, онда бізде үш финалист болады. Егер келіспейді, бізбен бірге бірақ команда қарсы шықсын десе, онда бізде екі финалист болады. Сіздер дәл қазір сулифа жасап қойсаңыздар. Жоқ, братан, Жоқ, сулифамен емес, командамен емес, жарыспен жарысайық та. Жоқ, братан, былай келсекші камерадан бөлек қараңызшы. Үшеуміз Макста келсін, үшеуміз бір тағы бір жарыс берейік те. Кім? Камераны бері көрсетші. Макс братан. Өте, өте әділсіз. Вообще өтірік бар ғой. Білмеймін не келісіп жатқандарын, бірақ біз келіспейміз оны. Қызық болу керек қой кәдімгі негізі, да? Біз қатыстырса, анандай қызық болады. 4 адам жаңа. Біздің де мнение бар ғой. Салды, яғни екі командамызды финалға шығарып салдық. Құтты болсын. Құтты болсын, жеге. Все, әділетті болды, жеге. Ерғазы өтірік айтып отыр ғой. Алдайды екен. Мысалы, екеу болу керек қой финалда, үшеу болмау керек қой. Үшеу болса конкретно төртеу қылсын да. Енді монтажда көретін шығар. Иә. Өтірік. Біз ренжілеміз. Дұрыс емес. Шынымен. Шынымен әділетті болды. Все. Келесі кездескенше біз сіздермен қоштаспаймыз. Шайқастың әлі алдында финал күтіп тұр.